Ана, жанарынан нұр, жүрегінен мейірім төгілетін. Қалауыңды қабағыңнан, көңіліңді көзіңнен танитын ең жақын жанашырың. Оның қадір қасиеті жоғары. Ол қыздар үшін орны бөлек. Өмірдің өткелдерінде сені қол созып күтіп алатын да, қол бұлғап шығарып салатын да аяулы анаң. Құрсағынан босатса да құшағынан шығармай, мәңгілік сен үшін жаны күйзеліп, сағынған сайын сай сүйегі сырқырап, ұзақ түндерде көз ілмейтін де сол анаң. Қанша есейіп кетсек те, анамыз үшін мәңгілік сәби қалпымызда қаламыз. Олар әрдайым біздің қасымызда, біздің барлық қателік кемшіліктерімізді кешіріп, жақсы көреді. Олар біздің жеңістерімізге қуанып, жеңілістерімізді бірге қабылдайды. Иә, анаң ренжиді, налиды, бірақ жылы қабақ танытып, анашым, кешірші, жаңылдым, жаздым деген бір ауыз сөзіңді естісе, жүрегі жібіп, бар махаббатын сарп етеді. Сәби күніңде ауырған кезің есіңде ме? Түн ұйқысын төрт бөліп, бар пейілін саған сыйлаған анаңды бүгінде қаншалықты бағалайсың, құрметтейсің. Еркелікпен шалыс басып, көңілін қалдырған түсің болса, анаңнан кешірім сұра, көңілін тап. Жас балаша еркелет, жанын салып, барын салып, қорғанышыңа, қолдаушыңа айналған, өзің барда бұл өмірде орны бөлек, жүрегіңе нұр шашатын абзал жанның қадірін біл. Анаңдай ғазиз, мейірбан, табылар саған қай жерден?